Ақорда баспасөз қызметінің Твиттердегі парақшасында президент Қасым Жомарт Тоқаевтың аграрлық, өнеркәсіптік әлеует, туризм, сонымен бірге әлеуметтік саладағы түйткілдер талқыланған Көкшетау сапарынан оның көптеген сөзін келтірген. Бірер мысал. Басты астық өңірлерінің бірі бола тұра Көкшетауда ұн бағасы шарықтау шегіне жеткен 47%-ке жете қабыл. Осылайша елдің табысын арттыру бойынша біздің барлық әрекетіміз жоққа шығарылып жатыр. Бағаның қалыптасуы жеткілікті бақыланбайды деген сөз. Екінші, туристер ағылып келмейтін маңызды факторлар бар. Қалай қызмет көрсету туралы айтуға болады, егер біз аса қажет нәрсенің бірі жол бойындағы әжетханаларды ретке келтіре алмай отырсақ. Масқара екені мыңсан айтылған мәселе. Үшінші, ауылдық елді мекендерде тұрғындар мал жаятын жер таппай қиналуда. Үкімет берілген жерлерді бақылауға алып, жеке азаматтар мал жаюға мүмкіндік алу үшін қажетті нормативті ұстануы керек. Менің тапсырмам өте жай орындалып жатыр. Осы жағдайдың өзгермеуін қалайтындардың қысымына беріліп, тежегішті басып отырған сияқтысыздар. Сұлу табиғаты бар Ақмола облысында туризмнен түсетін түсім 1%-ке де жетпейді екен, 0,5%. Осы бір сән, дегізіп, тойлет туралы айтқанын қайта еске салып, метафизикалық сауалдарға жетелейді. Армангүл Тоқтамұраттың материалы. 80 гүл толғауы көп, 90 проблема. Соның жетеуін осында келген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жіліктеп берді. Ең өзектісі тұралаған туризм. Көкше көзсіз, сөзсіз керемет. Тек оның туристік әлеуетін толық кәдеге жарата алмай отырмыз. Мы всегда говорим, что Акмолинская область обладает значительными природно-рекреационными ресурсами, объектами культурного наследия. Біз Ақмола облысының табиғи және рекреациялық ресурстарға және мәдени мұра объектілеріне бай екенін үнемі айтамыз. Бірақ оның туристік әлеуеті әлі толық пайдаланылмаған. Бүгінгі таңда туризмнің жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 0,5%-дан аспайды. Туризмді дамытудың мемлекеттік бағдарламасы аясында елдегі бұл көрсеткішті 2025 жылға қарай 8%-ға жеткізу керек. Бурабай адамды бірден баурайды. Табиғаты таңғажайып, тұла бойы тылсымға толы. Көретін, тамсанатын дүние көп мұнда. Сондықтан көрікті Көкше елдегі туризм ошағы бола алатын 10 нүктенің бірі ретінде таңдалды. Жыл сайын 2 миллионға дейін турист қабылдауға қауқары бар. Для достижения этого показателя необходима системная работа. Бірақ бұл көрсеткішке жету үшін халықаралық озық тәжірибені қолдана отырып, жүйелі жұмыс істеу қажет. Мемлекеттік жоспарлау, бақылау және жеке бастаманың ақылға қонымды үйлесімді болуы керек. Осы ретте үкіметке облыс әкімдігімен бірге Шучье Бурабай курорттық аймағын дамыту жоспарының үшінші кезең аясында іске асырылып жатқан инфрақұрылымдық жобалардың аяқталуын қамтамасыз етуді тапсырамын. Ел жер көруге шыққан адамға көп нәрсе керек емес. Алдымен жол сілтейтін туристік карта, діттеген жеріне жетуге тақтайдай тегіс жол, тоқтайтын жөні түзу қонақ үй, тамағы тәтті мейрамхана қажет. Мемлекет басшысының шетелдік тәжірибе деп отырғаны осы. Өйткені біздегі қызмет көрсетудің сапасы сын, бағасы қалта көтермейді. Оның ең қарапайым мысалы жолдағы адам көріксіз дәретханалар, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Однако имеются существенные факторы, которые сдерживают приток туристов. Создают негативное впечатление. Туристердің келуіне кедергі келтіретін, жағымсыз әсер ететін бірқатар факторлар бар. Мен жол бойындағы сервис пен қызмет көрсету деңгейінің төмендігін айтып отырмын. Егер ең қажетті жолдағы дәретханаларды ретке келтіре алмасақ, қандай қызмет көрсету сапасы туралы айтамыз? Оның қорқынышты жағдайы туралы жалқауларға айтпаған шығар. Бұл барлық аймақтарға қатысты. Мен облыс әкіміне, индустрия және инфрақұрылымды дамыту министрлігімен бірге жол бойындағы сервисті дамыту бойынша тиімді шаралар қабылдауды тапсырамын. Бурабайда жыл 12 ай келушілердің қарасы үзілмейді. Мұнда қысқы туризм кеңінен қанат жайған. Осыны да дұрыс пайдалануымыз керек, деді президент. Себебі бұл бір жағынан туристік бизнестің тұрақтылығын қамтамасыз етеді, екіншіден адамдардың тұрақты жұмысқа тұрып, бала шағасын асырауына септігін тигізбек. Киелі жердің табиғи сыйынан бөлек тарихи сыйы да көп. Сондықтан мұнда туризмді дамыту тек экономикалық пайдаға әкеліп қоймай, бүкіл қоғамның бір тұтас болып ұжымдасуына оң әсер етпек. Себебі жердің қадір-қасиеті мен елдің тарихымен танысқан адам оған жанашырлықпен, жауапкершілікпен қарары сөзсіз. Тек әттеген айы осыны үйлестіретін ішкі туризмде тұралап тұр.
Президент көтерген екінші мәселе аграрлық сала. Ақмола астықты аймақ, атырабының шөбі шүйгін, суы мол. Шырайлы мекеннің облысты ғана емес, іргесіндегі Нұрсұлтан тұрғындарын асырауға қауқары зор. Тіпті сыртқы нарықты да қамтамасыз етуге күш жетеді. Алайда өңір өзгені қойып, өзін жарылқай алмай отыр. Бір ғана мысал, астықты ауданда ұн бағасы 47%-ға өсіп кетуі ақылға қонымсыз, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Все наши меры по повышению реальных доходов населения практически сводятся на нет. Бұл халықтың ақшалай табысын арттыру жөніндегі істеген барлық жұмысымыздың жоққа шыққаны деген сөз. Үкімет пен жергілікті атқарушы органдардың баға белгілеу процесін тиісті бақыламайтынын көрсетеді. Министрліктер әдеттегідей айырбастау бағамының құбылмалылығын, ауыл шаруашылық өндірісінің маусымдық сипатын көрсететін фактілерді анықтаумен ғана шектеледі. Экономика министрлігі, ауыл шаруашылығы министрлігі мен сауда және интеграция министрлігі арасында үйлесімді жұмыс жоқ. Топырағы құнарлы теріс кетесінде егін егіп, мал өсіруге де өте қолайлы. Мұндағы халықтың көбі малмен жан бағады. Тек бір мәселе мал жаятын жерлердің жоқтығы. Мұны мемлекет басшысы да тілге тиек етті. Бөтен жерге мал кіріп кетсе, жер иелері малды қамап, айыппұл салады. Ал жергілікті биліктің бұған істер шарасы жоқ. Бұл көптеген өңірге тән дүние. Оған журналист ретінде талай куә болдық. Ешкімнен ештеме сұрамаймыз, тек бір жапырақ жер берсе болды деп зар келеген шаруаларды да көз көрді. В послании я ставил задачу изъятия земель у так называемых латифундистов. Мен өз жолдауымда жерді алып, оны пайдаланбайтын латифундистерден жерді қайтарып алу міндетін қойдым. Бұл қызыл сөз емес, өте маңызды тапсырма. Солардың кесірінен еңбекқор шаруалар малын қайда жайырын білмей дал болып отыр. Менің тапсырмам өте баяу орындалып жатыр. Бұдан тапсырманың орындалуын әдейі созып отыр деген ой туады. Мұндай жағдайда қолданатын шаралар симметриялы болады. Ақыласыз орындаушыларға оңай тимейді. Мемлекет тарапынан бөлінетін қомақты қаражатқа қолдар жетпейді, шаруалар шаршаған. Себебі көмек көрсетудің ережелері мен шарттары бастық ауысқан сайын өзгереді. Мұны президент те біледі, ескертті де. Однако в целом по трем крупным зерносеющим регионам. Астық өндіретін үш ірі облыста, Ақмола, Қостанай және солтүстік Қазақстанда ауыл шаруашылығындағы еңбек өнімділігі 5-8 мың доллар аралығын құрайды. Ресейде бұл көрсеткіш 17 мың доллар, ал дамыған елдерде ол 80-90 мыңға жетеді. Мемлекет жыл сайын агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға, соның ішінде тұқым өндірісіне, сортты жаңартуға және минералды тыңайтқыштарға едәуір қаражат бөледі. Осыған қарамастан бидайдың орташа өнімі әр гектардан 12 центнерден аспайды. Осы бағытта жұмыстарды ширатуды тапсырамын. Бұдан бөлек кәсіпкерлікті дамыту, халықтың жағдайын жақсарту, инфрақұрылым, экология, қауіпсіздік және мемлекеттік басқару мәселелері де қарастырылып, оның шешу жолдары ұсынылды. Жалпы мемлекеттің міндеті ең алдымен азаматтардың тұрмыс сапасын арттыру. Әр адамның киімі көк, қарны тоқ болу үшін шенді шекпендер президент қойған тапсырмаларды қалтқысыз орындауы тиіс. Ал жұмысына салғырттық танытып, меже мен міндетті үйлестіре алмағандар жазаланады. Көкшеде өткен жиынды мемлекет басшысы осылай түйіндеді. Армангүл Тоқтамұрат, Апта.